Ауыл тұрғындарының табысын әл-ауқаты мен өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған ауыл аманаты жобасымен атыраулықтарды танысты. Еліміздің барлық өңіріне 40 күндік ақпараттық марафонға аттанған аманат партиясының мобильді топ мүшелері мұнайлы өңірге табан тіреді. Топ мүшелері жылдық мөлшерлемесі 2,5% құрайтын жеңілдетілген несие жөнінде кооперативті құру жолдары туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Жобаның алғашқы кезеңінде еліміздегі барлық ауылдық округ әкімдері оқытылған. Ақпараттық марафон барысында аманат партиясының мүшелері 179 аудандағы 394 ауылдық елді мекенді аралайды. Атырау қаласы облысында аудандарда көбінесе негізгі ауыл тұрғындарының тарапынан ұсынылып отырған ұсыныстар, пікірлер, олардың барлығы жаңағы су тапшылығы. Оларға су тапшылығы болғандықтан жаңағы мал шаруашылығы мен басқа да ауыл шаруашылығының кәсіптерінің түрлерімен айналысу өте қиындыққа соғып жатыр. Солардың бәрін жеткізіп жатыр. Негізгі біздердің өзіміздің келудегі мақсатымыз тек қана таныстырып қоймай, оларды ауылдың тұрғындарының ұсынып отырған барлық ұсыныстарын, олардың наразылықтарын біздер оларды жаңағы үкімет тарапына хабарлаушы іздеуіміз.